Сәлем достар, көпшіліктің сұрауы бойынша қилы күндер телехикаясында Сөңгүлдің рөлін сомдаған түрік актрисасы Лейла Лидия Тугутлу жайлы видео дайындадым. Сұлуда сымбатты актрисаның өмірі мен шығармашылығы қызықтырған екен, онда еңбегіме лайк басып, пікір жазып, қоңыраушаны да шертіп қоя салыңыз. Ал кеттік ендеше. Түркияның талантты актрисасы Лейла Лидия Тугутлу 1989 жылы Берлинде дүниеге келген. Анасы неміс, әкесі түрік. Актриса 5 жасқа толғанда ата-анасы Түркияға көшуді ұйғарады. Дарынды қыз 6 жасынан фортепианода ойнап, 11 жасында консерваторияның студент атанады. Иә, небәрі 11 жасында. 11 жастағы бала әдетте 6 сынып оқымаушы еді. Кейінірек Лейла музыкалық оқуын жалғастырып, Анадолы лицейінде скрипкада ойнауды меңгереді. Стамбул университетіне неміс тілі пәні мұғалімі мамандығына оқуға түскен ол, өзін модельдікте де сынап көруді ұйғарады. Бұл шешімі дұрыс та болыпты. Сән саласында ол үлкен жетістікке жетеді. 2005 жылы, яғни 16 жасында үздік Түркия модель атанса, 2006 жылы Қытайда болашағы бар модель номинациясын иеленеді. Ал 2008 жылы Түркия ару байқауында бірінші орынды жеңіп алып, әлем аруы байқауында өз елінің атынан бақ сынайды. Айтпақшы, дауысыма мән бермеңіздер, сәл ғана тұмауратып қалғандықтан бүгін даусым осындай маңқаланып тұр. Лейла актерлік өнерге 2009 жылы келді, бірақ өзінің алғашқы маңызды рөлін 2012 жылы Қарағай, Қарадайы немесе Қилы күндер телехикаясында алды. Одан кейін Гүнже драмасында, Менің ішкі даусым комедиялық драмасында, сондай-ақ танымал түрік комедиялық мелодрамалық Жалға берілетін махаббат сериалында жанама кейіпкерлердің рөлін сомдады. 2015 жылы ғана Жабайы бал, яғни Дикий мед жастар драмасында басты рөлде ойнады. Сериалдағы серіктесі жаста болса танылып үлгерген актер Чагатай Улусой болды. Сонымен бірге Тәтті кек және Бұл қала сенің соңынан ереді телехикаяларында басты рөлдерді сомдады. Актрисаның бойының ұзындығы 1,75 сантиметр. Тұрмыста жолдасы Джейхун Ерген екеуі бір бала тәрбиелеп отыр. Инстаграм парақшасында 2 миллионнан астам оқырманы бар. Достар, осымен бүгінгі видео тамам. Сіздермен болған әдеттегідей Әсем ТВ арнасының жүргізушісі Әсем Жұмалиева. Ал келесі видео қай әртіс туралы болсын, комментке өз ойларыңызды жаза кетіңіздер. Көп дауыс жинаған актер немесе актрисаны шығаратын боламын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.